Бисмилля, ассаляму алейкум. Бүгінгі сабақта араб тілі грамматикасымен қысқаша танысатын боласыздар. Яғни араб тілінің грамматикасы негізі екіге бөлінеді: сарф және наху болып. Яғни ол сарф морфология, ал наху ол синтаксис. Яғни сарф ол сөз және оның формаларын зерттейтін ғылым. Ал наху, яғни синтаксис аудармасы, сөз тіркесі және сөйлем туралы ілім. Бұл қай жер бастауыш болып тұр ма, баяндауыш болып тұр ма, толықтауыш болып тұр ма, соның орын тәртіптерін және соңғы харакатының өзгеруін зерттейді. Алдыңғы сабақтарда айтып кеткенбіз, харакаттар бар 3 түрлі: фатха, касра, домма деген. Яғни осы араб тілінде, мысалы, егер толықтауыш болса, фатхамен аяқталады, егер шылаулармен келіп тұрса, онда касремен аяқталады. Осы харакаттардың өзгеруін де зерттейтін ғылым наху болып табылады. Тілдің грамматикасын ғалымдар калима дейді. Грамматикасы осы калима, ол сөз табы болып табылады. Калима 3-ке бөлінеді: есім, етістік және көмекші сөздер. Араб тілінде ол есім, исм, фиал, етістік, фиал және көмекші сөздер, орыс тілінде предлог, шылаулар да, бұлар харф болып табылады. Яғни грамматикада негізі осы үш саланы қамтиды, яғни осы зерттейді. Есім сөздер, олар араб тілінде шаққа, уақытқа байланыссыз заттық түсінікті білдіреді. Зат есімдер, қазақ тіліндегі кімне деген сол бөлме, ғылым деген сияқты бөлме, ғұрфа, айлм, кәдімгі зат есімдер. Етістік, ол етістік өздеріңіз білетіндей, қазақ тілінде де етістік бір нәрсенің қимыл, іс-әрекетін білдіретін сөз табы, ол етістік. Оны араб тілінде фиал деп аталынады. Араб тілінде етістіктер негізінде үш шақты қамтиды, яғни осы шақ, өткен шақ және бұйрық рай. Осыларды қамтып, араб тіліндегі етістіктер шақ, түр, тек, жақ категориялары бойынша олар өзгеріп отырады. Шақ бойынша жаңағындай өткен шақ, осы шақ, бұйрық рай, ал түрі бойынша, яғни жекеше түр, екілік түр, көпше түр. Көп тілдерде жекеше түр бар және көпше түр бар. Ал араб тілінде кішкене ерекшелігі, ол екілік түр бар. Яғни бір китап болса, екі кітап, китабәни. Бұл жердегі әни жалғанып отырады. Әни кейде ол әйнеға өзгеріп отырады. Сосын тегі бойынша әйел тегі және ер тегі болып бөлінеді. Және жағына қарай, яғни бірінші жақ, екінші жақ, үшінші жақ болып осылай өзгеріп отырады. Енді үшінші қарастыратынымыз ол харф. Харфтың аудармасы шылаулар, көмекші сөздер. Орыс тілінде оны предлог болып аударылады. Харф дегеніміз қазақ тілінде ғаге, қаке, данден, тантен, үстінге осылар. Яғни құр өзі ғаге, қаке, өздеріңіз де білесіздер, құр өзі ешқандай мағына бермейді. Мысалы үшін, егер мен мектепке бара жатырмын, ана асхабу иләл мадраса. Яғни бұл жерде иля, мектепке болып, бұл жерде енді сөйлемменен өзіндік бір мағынаға ие болып тұр. Мысалға тағы да айтып кететін болсақ, фи деген ол ішінде деген мағынаны береді, уа деген және, аля деген үстінде, мин, дан, ден, тан, тен, және ан туралы деген мағынаны береді. Мысалы, тәкәлләмнә ан Мұхаммад. Тәкәлләмнә. Кәләм, бұл жерде де осы кәләм деген сөз, бізде қазақ тіліндегі көне сөздердің бірі, ол кәләм деген. Ол да қазақ тілінде сөз деген мағынаны береді. Яғни тәкәлләмнә ан Мұхаммад. Мұхаммед туралы сөйлестік. Бұл жердегі анның екі түрлі мағынасы бар. Тәкәлләмнә ан Мұхаммад, Мұхаммад туралы сөйлестік. Бұл жердегі туралы сөйлестік болса, тағы да бір мағынасы дан, бір жақтан деген, яғни дан ден, тан ден. Баид мин ан хаза. Осыдан, хаза деген осы, осыдан алыс. Бұл жерде дан ден мағынасына келіп тұр. Тағы бір мисал келтірсек, захаба Ахмад иләл мадраса. Захаба барды, Ахмад адам аты, иля ғаге, қаке. Иләл мадраса. Мадраса мектепке Ахмад барды. Бұл жердегі біздің шылауымыз иля. Келесі тағы да мысал, хараджту мин әл байт. Мин әл байт. Бұл жердегі мин данден, тантен. Яғни үйден шықтым. Хараджту шықтым. Тәуәджаха зайду иләл байт. Тәуәджаха зайд иләл байт. Тәуәджах деген бағытталу, бағытталды, зейд иля ғаге, қаке, байт үй.
үйге зейіт бағытталды. تتكون جملة من كلمتين. جملة деген сөйлем, تتكون құралады. Min деген осы жерде біздің шылауымыз данден, тантен. Калиматайн екі сөйлемнен құралады. Жаңа айтып кеткендей, араб тілінде ол жерде екілік түр бар. Жеке құр өзі тұрса, әни деген мағынаны береді. Егер шылаулармен келсе, әни ол өзгеріп айниға өзгереді. Соңғы мысал, ана мен Русия, мен Ресейденмін. Осыменен сабағымыз тамам бүгінгі. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Мағассалама.